Құрметті білім алушылар, бүгін сіздермен жүргізілетін дәрістің тақырыбы материалдың нүктенің және қатты дененің динамикасы. Дәрістің жоспары төмендегіше: Ньютонның бірінші заңы, инерттілік, масса, күш, күштерді қосу, Ньютонның бірінші, екінші және үшінші заңдары, бүкіл әлемде тартылыс заңы, механикадағы күштер, қысым, импульс, импульс сақтау заңы, энергия, энергия сақтау заңы және жұмыс қарастырылады. Динамика бұл дененің өзара әрекеттесу заңдарын, яғни дене қозғалысының пайда болу себептерін қарастыратын механика бөлімі. Дененің өз жылдамдығын сақтап қалу қасиеттерін инерттілік деп атаймыз. Бұл жерде қарастырылған масса бұл дене инерттілігінің өлшемі, сонымен қатар тартылыс көзі мен объектісі. Масса екі түрлі қасиеті сақталған: инерттілік масса и гравитациялық масса деп аталады. Күш. Бір дененің екінші денеге әрекетінің сандық өлшемін сипаттайтын векторлық шама. Күштің өлшем бірлігі ретінде ньютон қабылданған. Егер денеге бірнеше күш әсер ететін болса, онда ол тең әсерлі күшпен алмастырылады. Бұл жердегі суреттен қарайтын болсақ, бұл жерде бір денеге екі күш әсерінен F жалпы күш тең әсерлі күш F1 мен F2 күштерінің векторлық қосындысына сәйкес келеді. Бұл жердегі F1, F2 құраушы күштер деп аталады. Күштерді қосу, яғни векторлардың қосындысы, қосынды ережелері бойынша анықталады. Бірінші, егер екі күш бір бағытта әсер етсе, оларды қосамыз. Ал қарама-қарсы бағытта әсер ететін болса, оларды азайтамыз. Екі күш арасында бұрыш 90 градус болса, Пифагор теоремасымен қолданамыз. Ал басқа кез келген бұрыштар үшін төмендегі теңдеу орынды болады. Бұл жердегі күш квадраты, F1, F2 күш квадраттарының қосындысы тағы да екі еселенген F1, F2 косинус альфаға, яғни Пифагор теоремасымен анықталады. Бұл жерде сүрекке байла қарап, теңдеулерді сүрекке қарап бейнелеуге болады. Бірден жылдамдықтарда үлкен массалы дене үлкен импульске ие болады. Ньютонның екінші заңы бойынша Ньютонның F күшінің әсерінен дененің алған A үдеуі осы күшке тура пропорционал, ал дененің M массасына кері пропорционал болады. Яғни бұл жерде үдеу алынған үдеу F күшпен M масса қатынасына тең болады. Мұндағы F денеге әсер етуші күш болады, дағы M масса дененің массасы, A үдеу болады. Ньютонның екінші заңының басқа да түрлерін жазып көрсетуге болады. Ол үшін кинематика бөлімдегі үдеуді қарастырамыз. Бұл жерде үдеу кинематика бөлімін еске алатын болсақ, үдеу дегеніміз жылдамдықтың уақыт бойынша бірінші ретті туындысы еді. Солай болатын болса, теңдеуді төмендегіше кесінейміз. Яғни F тең D дифференциал түрде масса мен жылдамдық көбейтіндісінің уақытқа қатынасы. Ол да тең болады. Масса мен үдеу көбейтіндісіне сәйкес келеді. Мұндағы масса мен жылдамдық көбейтіндісі импульсті береді, дағы мұндағы күш импульсі FDT тең P-ға тең болады. Ньютонның үшінші заңында Ньютонның денелердің әсерлесу күштері, яғни шамасы жағынан тең, ал бағыты жағынан қарама-қарсы болады, дағы ол жердегі денелердің өзара әсерлесу әсерінен F1-2 арасындағы теңдік қаралады. Мұн кезде олар соқтығысқаннан кейін бағыттары қарама-қарсы жаққа бағытталады. Бүкіл әлем тартылыс заңы бойынша әсер етуші күш гравитация тұрақтысы мен масса 1 масса 2 көбейтіндісінің қашықтық радиус квадратына сәйкес келеді қатынасына. Мұндағы масса мен жылдамдық квадраттары радиусқа қатынасы тең болады, дағы ол масса мен еркін үдеуіне сәйкес келеді. Мұндағы жылдамдық квадраты айналу радиусы мен еркін үдеу көбейтіндісіне сәйкес келеді. Ауырлық күші және салмақты қарастыратын болсақ, ауырлық күші жер бетінен жақын орналасқан кез келген материалдық бөлшекке әсер ететін күш,
Яғни, пи әріпін белгілеп отырамыз. Бұл жерде салмақ күшінің. Гравитациялық тартылыс күшінің құраушылары тепкіш инерция күші және ауырлық күші. Ал салмақ деп, тірекке немесе аспаға түсіретін күшті айтамыз. Тепкіш инерция күш дененің шеңбер бойымен қозғалыс кезінде айналу өсе перпендикулярлы бағытталған күш. Яғни центрге тартқыш күш массамен центрге тартқыш үдеу көбейтіне сәйкес келеді. Егер бұны басқа көріністе өрнектейтін болсақ, масса мен жылдамдық квадратының айналу радиусына қатынасы ол масса айналу бұрыштық жылдамдық квадраты тағы да айналу бұрышының радиус көбейтісіне сәйкес келеді. Есептеулердің тек инерциялдық жүйесінде ғана дененің салмағы ауырлық күшіне сәйкес келеді. Мұнда суреттен қарап бейнелеуге болады. Егер лифт А үдеумен жоғары қозғалса, онда салмағы үдеулердің қосынысына массаның көбейтісіне сәйкес келеді тағы. Егер лифт А үдеуі төмен қозғалатын болса, онда үдеулердің айырмасына тағы масса көбейтісіне сәйкес келеді. Егер лифт тоқтап тұратын болса, тыныштықта тұрған болса, онда тек қана F, фи тең mg көбейтісіне сәйкес келеді. Үйкес күші үйкере қозғалатын екі дененің бір-біріне қатысты орын ауыстыру кезінде пайда болатын және әр қашан қозғалыста қарсы бағытталған күш, яғни үйкес коэффициентімен n нормаль күш көбейтінсе сәйкес келеді. Ньютонның екінші заңында есепті шешуде векторлық теңдеу келесі скаляр теңдеумен теңдеуге сәйкес келеді. Мұнда x, y, z координаттары бойынша теңдеулер қарастырылғандағы мұндағы m, a теңдеуін x, y, z өрнектері бойынша туындылар алынған. Берілген жағдай үшін масса еркін сүзеу синус альфа минус үйкес күші ол ма көбейтісіне сәйкес келеді тағы. Мұндағы нормаль күш минус mg косинус альфа тең 0-ге тең болады. Үйкес коэффициенттері төмендегі кестеде қарастырылған. Мысалы, болатпен үйкеген кезде үйкес коэффициенті 0,57-ге сәйкес келеді. Мысалы, мұз үйкес үйкеген кезде олардың үйкес коэффициенті 0,03-ге сәйкес келеді. Тағы да солай денелердің бір-біріне үйкелуі қарастырылған. Сертімділік күші дененің деформацияланған кезде пайда болатын және әсер етуші күшке қарсы бағытталған. Мұндағы сертімділік күші минус k дельта x, яғни k қатаңдық коэффициент деп аталады тағы, мұндағы дельта x абсолюттік ұзару деп аталады. Сол сияқты төмендегі өрнектер осы теңдеу бойынша өрнектеледі. Бұл жердегі f күштің ауданға қатынасы, стержінің көлденең қимасының ауданға қатынасы, ол E дельта L-дің L-ге қатынасына сәйкес келеді. Мұндағы E U-ның модулі болып есептеледі. Ал қысым бетке перпендикулярлы бағытта әсер ететін күштің әрекет ететін ауданға қатынасы бұл жердегі. Бұл жердегі формадан көруге болады, өрнекте көруге болады күштің S ауданға қатынасы. Ал қысым өлшем бірлігі ретінде паскаль қабылданған. Дененің импульсі – дененің механика қозғалысын өлшемі. Яғни дененің импульсі – дененің массасы мен жылдамдығын көбейтісіне тең болады. Бұл суреттен байқауға болады, импульс пен жылдамдықтарының бағыттары бір жаққа бағытталған, яғни бұл жердегі импульс масса мен жылдамдығы көбейтісіне сәйкес келеді. Импульсін сақталу заңын қарастыратын болсақ, тұйық жүйеде жүйенің толық импульсі өзгермейді. Бұл жерде екі жағдай қарастырылып жатыр. Абсолют серпімді және абсолют серпімсіз денелердің соқтығысулары. Соларға байланысты өрнектерде жазылып отыр. Энергия әртүрлі формалы қозғалыстардың және өзара әсерлерінің инерциалды өлшемі. Энергияның түрлері кинетикалық және потенциалдық болып екіге бөлінеді. Механикалық жүйенің кинетик энергиясы бұл жердегі масса мен жылдамдық квадратының екіге қатынасына сәйкес келеді. Ал потенциалдық энергия ол жер бетінен көтерілген кездегі, яғни дененің массасы еркін сүйдеуі және биіктік көбейтісіне сәйкес келеді. Серпімділік деформацияланған дененің потенциал энергиясы, яғни серпімді жағдайда денелердің потенциал энергиясы ол kx квадраттың екіге қатынасы, яғни қатаңдық коэффициенті x ұзару квадратының екіге қатынасына сәйкес келеді. Мұндағы энергиялардың өзара байланысы, яғни кинетик энергия мен потенциал энергияларының қосындысы толық энергияны береді.
Жұмыс дегеніміз физикалық шама, ол күштің белгілі бір жолда әсер ететінін сипаттайды. Яғни, егер әсер етуші күш тұрақты болған жағдайда, А тең F, S, косинус альфаға сәйкес келеді. Өзара әсерлесу денелердің арасындағы энергияның алмасуын сипаттау үшін механикада күштің жұмысы енгізіледі. Мұнда, егер әсер етуші күш тұрақты болмаса, онда А тең В0 квадрат бөлінген 2 минус В0 квадрат бөлінген 2-ке айырмасына сәйкес келеді. Мұнда ауыр күшінің жұмысы А тең МГ дельта H сәйкес келеді. А серпімділік жағдайда күштің жұмысы. Бұл жерде А тең К дельта X квадрат бөлінген 2 деп өрнектейміз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Келесі көріскенше.